Сәлеметсіздерме, тоғаншы сынып оқушылары, каналға қош келдіңіздер, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге Қазақстан тарих пәніне арналған жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Бұл бізде екінші жиынтық. Қазіргі заманғы Қазақстан мәдениеті, яғни 1991 жылдан бүгінгі дейінгі бөлім бойынша жиынтық бағалау тақырыбы тәуелсіздік жылдарындағы білім мен ғылымның дамуы. Діннің қазіргі Қазақстан қоғамындағы рөлі. Оқу мақсаты білім мен ғылым саласындағы мемлекеттік саясатқа баға беру. Қазақстан халқы ассамблеясының дінаралық, этносаралық келісім және ішкі тұрақтылықты нығайтудағы ықпалын бағалау. Бағалау критерийі, яғни білім мен ғылым саласындағы мемлекеттік саясатқа баға бересіздер. Қазақстан халқы ассамблеясының дінаралық, этносаралық келісім және ішкі тұрақтылықты нығайтудағы ықпалын бағалайды. Ойлау дағдыларының деңгейлері жоғары деңгейде дағдылар орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырмаға тоқталайық. Жалпы жаһандану жағдайында қазақстандық білім мен ғылымның даму тенденцияны дәлел келтіріңіздер. Яғни 91-ден бүгінгі күнге дейін Қазақстандағы білім мен ғылым қалай дамыды. Жалпы жаһандану дегенді анықтап өтейін, яғни даму, өзгеру деген мағынаны білдіреді. Білімге тоқтатын болсақ, жалпы тәуелсіздік алғаннан бері Қазақстанда 99 жылдың 11 маусымында Қазақстан Республикасының білім туралы заңы қабылданды. 99 жылдың білім туралы заңының өзгерген редакциясы қабылданды. Жалпы негізгі мектеп 9 сынып көлемінде аяқталса, ал бағдарлы мектеп 10-11 сыныптар болып тағайындалды. Жалпы осы 2000 жылдардан бастап республика бойынша ұстаздар саны 252.800-ге жеттем, ал 2000 жылдары 8000 астам мектепте 3 миллионы астам оқушы оқыды, яғни бұл 20-шы ғасырдың басында санақ бойынша. Сонымен қатар, соңғы жылдарда 300-ден астам жалпы орта білім беретін қазақ мектептері ашылып, олардың саны 3.13 000-ға жетті, яғни республикада 17 ұлт тілде 100-ден астам мектептер болса, 12 тілде шығатын газеттер мен журналдар пайда болған. Яғни 11 және де 6 тілде хабар жүретін телерадио қызметтері қызмет жасаған екен. Сонымен қатар орта білім беру 12 жылға созылды деп жарияланған. Яғни 2014 жылдан Қазақстанның барлық мектебінде 12 жылдыққа толық көшті. 2004-2005 жылдары оқу жылында мектептерде оқу, яғни 1-8 сыныптарда арналған жаңа буын төл оқулықтар мен оқу кешен комплекс құралдары жүргізілген болатын. Енді білімде бізде жаһандық проблемаларды білім саласының шешуі, мысалы ұбт оқушылардың білімін тексере отырып, олардың нәтижелі бойынша белгілеген оқу орнына түсу болса, 1993 жылдың 5 қарашасында президенттің болашақ атты 250 халықаралық стипендиясы белгіленді. Яғни бұл стипендия арқылы 2009 жылы алғаш рет біздің бағдарлама бойынша 5000-нан студент шетелге білім алуға мүмкіндік берген. Яғни бұл бізде Ұлыбритания, Франция, Америка деген сияқты мемлекеттерде білім алуға мүмкіндік болды. Енді ғылымның дамуына тоқталайық. Жалпы ғылымның дамуы бұл тәуелсіздік алғанға дейін жағдай ретінде өте төмен болды. Жалпы Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін отандық ғылым саласына бірқатар мәселелер пайда болды. 2003 жылы Ұлттық ғылым академиясы мемлекеттік мәртебесін жоғалтып, іс жүзінде қоғамдық ұйымға айналды. Бірқатар ғылыми зерттеу институттарының штаттарында қызметкер саны азайды. Жалпы ғылым саласындағы қаржыландыру жалпы ішкі өнімнің 0.12% құрайды, яғни 2018 жылғы көрсеткіш бойынша. Ал дамыған елдерде ғылымға бөлген қаржы үлесі, яғни жоғары ішкі өнімнің 5%-ға жеткен. Бұл жағдай ғылыми зерттеулер саны мен сапасының айтарлықтай төмендеуіне алып келген екен. Яғни 2019 жылдан бастап жас ғылымдарға арналған арнайы ғылыми жобалар ұйымдастырыла бастаған. Сонымен қатар 2020 жылы ғылыми жобалар дейтін байқау өткізіліп, отандық ғылым саласында шетелдік зерттеушілер тартылуда, яғни салалық мекемелердің қолдауымен ғылыми қызметкерлердің тұрғын үй мәселесі шешіле бастады. Осыдан кейін мемлекетте 2025 бағдарламасы білім мен ғылымның дамытында мемлекеттік бағдарламасы қабылданған. Келесі ғылым іс-шаралыда, мысалы, экспо кез келген жаһандық проблемалар және олардың шешуіндегі ғылыми тұрғыда қарастыру болып табылады екен.
Екінші тапсырма. Қазақстан халық ассамблеясының дінаралық, этносаралық келісім және ішкі тұрақтылықты нығайтудағы қызметіне дәлекеттеріңізді жалпы. Қазақстан жерінде рухани өмірінде өзгерістерге тоқтатын болсақ, бұл егемендік алуымен байланысты халықтың рухани өмірінде мәдени және процестерді өрістеді. Еліміздің көп ұлтты мәдениеттің дамуында, яғни 40-тан астам ұлттық мәдени орталықтар мен Қазақстан халықтарының біріккен ассамблеясы жұмыстар атқарылды. 1995 жылы республика үкіметі Қазақстан республикасының тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасын мақұлдады. Яғни отандық тарих ғылымын дамыту басымдықтарын айқындады. Жалпы дінаралық, этносаралық ішкі тұрақтылық, яғни ассамблея қызметінің арасында Қазақстан этносы немесе діни ерекшелігіне қарамастан әрбір азаматтық конституциясымен кепілдік берілген азаматтық құқықтары мен берілген азаматтық құқықтары мен еркіндігі толығымен қолданатын, яғни этносаралық және конфессияаралық келісімнің айрықша үлгісін қалыптасты. Қазақстанның көп этностық бай кеңістігінде сенім, келісім және өзара түсіністікті үлесі орнады. Бүгінде республикада Қазақстан этностарының мәдениеттері, тілдері, дәстүрлерінің дамуының қажетті барлық жағдайы жасалып отыр. Үшінші тапсырма тоқталайық. Қазақстан қоғамында зайырлы мемлекет және діни сенім бостандығы ұғымдарына үйлесім табуға деген пікірге қатысты пытымысы формасы негізіне жауап жазыңыз депті. Позиция, яғни менің ойымша Қазақстанда діни сенім бостандығы бар. Түсіндіру себебі қоғамдағы зайырлы мемлекеттердің қатарында, мысалға дүние жүзінде 250 астам ұлт өкілдері бар, соны 130 астамы Қазақстан тұрады. Салдары, яғни қорыта келе, Қазақстан көп ұлтты мемлекет болғаннан соң діни сенім, діни бостандығы жарияланған. Оқушылар біздегі жиынтық бағалау бізде 11 балдық жүйемен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, каналға тіркеліп, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Алдағы уақытта бізде 90-дық жиынтық бағалау тапсырмасы болады. Сау болыңыздар.